Ассаламу алейкум, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен күннің айшықты оқиғаларына көз жүгірсек. Сарыарқа арнайы экономикалық аймағында Қарағанды облысының отандық өнім өндірісіне қосар үлесі тақырыбына арналған ауқымды кеңес өтті. Жиын қорытындысы бойынша аймағымыздың ірі кәсіпорындарымен 70 миллиард теңгеден астам қаражатқа келісім жасалды. Облысымызда екі бірдей жол көлік апатынан 6 адам көз жұмды. Қайғылы оқиғалардың бірі Қарқаралы, екіншісі Жезқазған бағытындағы тас жолда орын алды. Сәкен театрында жаңа қойылым. Еліміз бойынша тұңғыш рет Фариза мен Мұқағали атты лирикалық драма Қарағанды жұртшылығына көрсетілді. Антифриз, азық-түлік, арнайы жұмыс киімдері мен сантехникалық жабдықтар. Жергілікті кәсіпкерлер осы және өзге де тауарларда арнайы ұйымдастырылған көрмеде облыс әкіміне таныстырды. Сарыарқа экономикалық аймағында Қарағанды облысының отандық өнім өндірісіне қосар үлесі тақырыбына арналған ауқымды кеңес өтті. Жиын қорытындысы бойынша аймағымыздың ірі кәсіпорындарымен 70 миллиард теңгеден астам қаражатқа келісім жасалды. Жиынға шақырту алғандардың барлығы да аймақтың бетке ұстар беделді кәсіпкерлері. Екатерина Лялина ArcelorMittal Теміртау жұмысшылары үшін тігілген арнайы жұмыс киімінің қысқа үлгісін мақтанышпен көрсетуде. Қызметтік киімнің әр бөлігі мақсатқа сай ойластырылып пішілген. Корпоративтік түс, қорғаныс қабаты, резинке қосылған мата мен тағы да басқа артықшылықтары бұл киімді ыңғайлы, жылы әрі көз тартарлық етеді. Теміртау тігін фабрикасында дизайн студиямен қатар өнім сапасын бақылайтын технологиялық зертхана да бар екендігін айта кеткен жөн. Біз ешқайда шықпай-ақ өзімізде шикізат пен дайын өнімнің сапасын тексере аламыз. Біздің өнімдеріміз мемлекеттік стандарттарға сай, және біз европалық стандарттардың сертификаты бар еліміздегі жалғыз компания екендігімізді мақтанышпен айтамыз. Себебі біз ArcelorMittal Теміртау компаниясының Европадағы басқа да өндіріс ошақтарына арнап жұмыс киімдерін тігеміз. Алтапар жылыжайлары елімізбен қатар көршілес Ресейдің 8 қаласын жылы 12 ай көкөніс және жеміспен қамтамасыз етіп отыр. Көзімізге үйреншікті қияр мен қызанақтан бөлек мұнда папайя, лимон, мандарин мен гуава өсіріледі. Жыл сайын гидропоника әдісі бойынша 4000 тоннадан астам өнім жиналады. Жылыжайдың тағы бір ерекшелігі мұнда пайдалы жәндіктердің ерекше түрлері де көбейтіліп өсіріледі. Тапар жылыжайлары еліміздегі пайдалы жәндіктер өсіретін жалғыз мекен. Олар өсімдікке зиян тигізетін жәндіктермен күреседі. Мәселен, басқа жылыжайлар зиянкестермен химиялық жолмен күреседі. Өзге дегенде химиялық қалдықтар өсімдіктің тұқымына сіңіп кетеді. Ал біз табиғи жолмен жұмыс жасағандықтан табиғи таза өнім аламыз. Кәсіпкерлер көрмеге қойған жұмыстармен облыс әкімі танысқаннан кейін шағын және ірі кәсіп өкілдерінің қатысуымен үлкен жиын басталды. Күн тәртібіндегі басты мәселе Қазақстанда жасалған атаумен шығарылатын тауарлардың көлемін арттыру. Жергілікті қамту жөніндегі ұлттық агенттіктің өкілі Айдархан Арыстанов аймақта өндіріс көлемінің төмендегендігін және оның себептерін айтты. Отандық өндіріс көлемінің төмендеуіне еліміздің бүкіл әлемдік сауда ұйымы мен Евразиялық экономикалық одаққа кіруі де себеп болды. Сонымен қатар ұлттық валютамыздың әлсіреуі сырттан әкелінетін шикізат бағасының қымбаттауы да әсер етті. Жиын барысында кей кәсіпкерлер аймақ басшысынан көмек сұрады. Олардың қатарында 220 вольт компаниясы бас директорының орынбасары Фариз Мусин да бар. Ол облыс әкіміне отандық өнімді сату бағыты бойынша бірқатар мәселелер барын айтты. Жергілікті өндірушілердің сапалы тауарлары асып артылып жатса да, облысымыздағы мекемелер аталмыш өнімдерді қымбат бағамен көршілес Ресейден сатып алып жатқандығын тілге тиек етті. Біз аймағымыздағы барлық мекемелерге өз өнімдерімізді көрсетіп ұсынамыз. Олар бәрі көңілдерінен шығатындығын айтады. Тіпті біздің өнімді импортпен салыстырғанда 2-5-3 есеге арзан. Бірақ соған қарамастан олар сырттан әкелінген өнімдерді сатып алады. Отандық өнімге қолдау көрсетуге деген құлшыныс қашан пайда болады? Ерлан Жаханұлы орынбасары Алмас Айдаровқа жедел шешімін табуы тиіс сұрақтар арнайы комиссия отырысының күн тәртібіне енгізілу керектігін тапсырды. Қажет болса күн сайын талқылау ұйымдастырып, шешімін табындар деп тапсырды облыс әкімі. Жиында айтылған сұрақтар арнайы комиссия отырысында қарастырылуы керек. Барлық өзекті мәселелерді шешіңіздер. Ешқайсы жауапсыз қалмасын. Жүктелген жұмыстарды жүйелі түрде жалғастырыңыздар. Арнайы мониторинг жүргізіп, келісім бойынша атқарылуға тиіс шараларды бақылауға алыңыздар. Жиын қорытындысы бойынша облыс әкімдігі мен ArcelorMittal Теміртау, Қазақмыс және Жәйрем Тау-кен байыту комбинаты секілді аймағымыздағы алпауыт өндіріс ошақтарымен 70 миллиардтан астам қаржыға келісім жасалды. Бұл өткен жылғы меморандум мазмұнымен салыстырғанда 23 миллиардқа артық сома екендігінде айта кеткен жөн.
Алмас Мусабек, Жаслан Махлбек, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. В облысымызда екі бірдей жол көлік апатынан 6 адам көз жұмды. Қайғылы оқиғалардың бірі Қарқаралы, екіншісі Жезқазған бағытындағы тас жолда орын алды. 6 адамның өмірін қиған қос апат кеше болған. Қарағанды Қарқаралы тас жолының 119 шақырымында Нива мен Toyota Camry көліктері бетпе-бет соғысып, екі адам оқиға орнында, ал екеуі Ботақара кентінің ауруханасына жетпей қайтыс болды. Тағы 3 жолаушы түрлі деңгейдегі жарақаттармен емханаға жатқызылды. Ал сәл кейінірек дәл осындай көлік апаты Қарағанды Жезқазған бағытындағы тас жолдың Қызылқой ауылы маңында орын алды. Бұл жолы Lada Granta маркалы көлік қарсы бетке шығып, Toyota мен соқтығысқан. Салдарынан қос көліктің де жүргізушісі оқиға орнында көз жұмды. 5 жолаушы түрлі деңгейдегі жарақаттармен медициналық мекемеге жеткізілген. Қазір полиция қызметкерлері бір күнде болған екі бірдей апаттың себептерін анықтау үшін қылмыстық іс бойынша тергеу амалдарын бастаған. 14 ақпан күні Қарағанды облысының аумағында екі ірі жол апаты болды. Жол көлік оқиғасының салдарынан 6 адам қаза тауып, 8 адам әртүрлі дене жарақаттармен ауруханаға жатқызылды. Бүгінгі таңда аталған екі факті бойынша да Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 4-ші тармағына сәйкес сотқа дейінгі тергеу амалдары басталды, тиісті сараптамалар тағайындалды. Қарағанды қаласының әкімі Нұрлан Әубәкіров халық алдында есеп берді. Шаһар басшысымен кездесуге Қазыбек би атындағы аудан тұрғындары жиналды. Нұрлан Еркбайұлы өткен жылы атқарылған жұмыстарды баяндап, келешектегі жоспарымен де бөлісті. Қала басшысының есебін халықпен бірге облыс әкімі Ерлан Қошанов тыңдады. Бұл Нұрлан Әубәкіровтың халық алдында екінші есеп беру кездесуі. Шаһар басшысы алдымен Октябрь ауданы тұрғындарының сауалдарына жауап берсе, кеше Қазбек би ауданы тұрғындарымен жиын өткізді. Қарағанды қаласының басшысы алдымен Кеншілер астанасының әлеуметтік-экономикалық даму көрсеткіштеріне тоқталды. Мемлекеттік бағдарламаларды іске асыру жұмыстары да орындалғанын тілге тиек етті. Бұл аулалардың жақсаруы, азық-түлік бағасының тұрақтануы және қоғамдық көліктің жұмысы. Кроме того, қалалық қоғамдық көлік мәселесі жиі сынға ұшырайды. Тұрғындардың мазалайтын сұрақ автобустардың қозғалу бағыты. Алдыңғы жылы жасаған рейдтік жұмыстардың нәтижесінде қозғалыс бағыты 85% көрсетті. Сондай-ақ Бауыржан Момышұлы атындағы көшелерде жүретін жаңа маршруттарға қол жеткіздік және барлық қоғамдық көліктерге GPS жүйесі орнатылды. Кездесу барысында шаһар басшысына жиналған қауым қоғамдық көлік мәселесін назарға алуды сұрады. Сондай-ақ тұрғындар қала көшелерін жарықтандыру сапасының төмендігін және қоғамдық көліктердің сирек жүретіндігін де алға тартты. Автобус 146 жүреді, бірақ ол сағатына бір рет. Әнеугінгі аяздарда қаншама адамдар тоңып, анау далада тұрды. Остановка жоқ. Қала басшысының есебін халықпен бірге Ерлан Қошанов та тыңдады. Облыс әкімі Нұрлан Ерікбайұлының өткен жылдың қорытындысы бойынша жасаған есебін мінсіз баяндама екенін атап өтті. Әрине, бұл жақсы жағынан айтылған болатын. Өңір басшысы бірқатар мәселелерге ерекше назар аударды. Сондай-ақ Қарағанды қаласында орын алған көптеген оң өзгерістерді де атап өтті. Город должен развиваться. Қаланың даму үшін жағдай жасалыну керек. Қазіргі уақытта желілер ескірген. Сол себепті де облыстық бюджеттен 6 миллиардқа жуық қаражат бөліп отырмыз. Содан кейін өздеріңіз білесіздер, республика даңғылында жылу мәселесі әлі де бар. Қыс бойы қаншама апат болды. Ағымдағы жылдың жаз айларында осы мәселелер өз шешімін тапсын. Нұрлан Ерікбайұлы, біз сізге ақша тауып бердік, енді жұмысқа кірісіңіздер. Тағы бір маңызды мәселе – тұрғын үй құрылысы. Пәтер кезегінде алдыңғы жылы 15 мыңға жуық қарағандылықтар кезекке тұрса, биыл ол көрсеткіш 17 мыңға дейін өскен. Бұдан бөлек Ерлан Қошанов азық-түлік бағасын ұстап тұруға да баса назар аударды. На сегодня я хочу сказать… Тағы айтарым, негізгі азық-түлік түрлері бүгінгі таңда жеткілікті. Жақын арада қол қойдым, нарыққа төмен бағамен қойылатын болады. Дегенмен де Нұрлан Ерікбайұлы, бұл жағдайды бақылауыңызға алыңыз. Нұрлан Әубәкіровтың есеп беру жиыны 2 сағаттан астам уақытқа созылды. Сауал қойып үлгермегендерге жазбаша өтініш тілегін білдіруге мүмкіндік берілді. Қала әкімі көпшілік көтерген бұл мәселелер шешімсіз қалмайтынын айтып сендірді. Айжарқын Сейсен, Гүлнұр Жакен, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, Бірінші Қарағанды телеарнасы. Бұдан былай көлік жүргізушісі жылдамдықты шамадан тыс арттырса, бұрынғыдай 10 емес, 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл төлейді. Ал жолдың қарсы бетіне шықсаңыз, жүргізуші куәлігінен айырылмайсыз. Бұл жағдайда сізге
30 айлық есептеш көрсеткішпен айыппұл рәсімделеді. Мұндай женілдіктер елбасы қол қойған занда белгіленген, ал ағымдағы жылдың 9-шы қантарынан бастап жаңа жол ережесі күшіне енді. Осыған қатысты тағы да қандай өзгерістер барына өңірлік коммуникация алаңына жиналған ішкі істер органының өкілдері бөлісті. 1998-де мемлекет басшысы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы құжатқа қол қойды. Жаңа заңнамада жол жүру ережесінің 28 түріне айыппұл санын азайту көзделген. Мәселен, фотоаппарат бейнежазбасында арнайы тіркеу құралдары арқылы анықталған құқық бұзушылық үшін салынатын айыппұлды 7 күннің ішінде төлесеңіз 50% жеңілдік бар. Сондай-ақ жаңа құжатқа сай қарсы жолаққа шығып кеткен көлік иесі 6 айға жүргізу куәлігінен айырылады. Бұрын жаза бір жыл болатын. Сонымен қатар мүгедектердің көлік құралдарын қоюға арналған жерлерге бас қадамдар қойған жағдайда қазіргі кезде 50 айлық есептік көрсеткіш болатын болса, оны 10%-ға азайту көзделіп отыр. Сондай-ақ күндіз көлігінің шамын жақпағандарға енді ескерту жасалады, немесе 7000 теңге көлемінде айыппұл төлейді. Қазіргі құжат бойынша айыппұл 13000 теңге. Темір тұлпарын тыйым салған жерге қойғандарға да айыппұл 2 есеге азайған. Ал полицейлерге бағынбай қарсылық танытқандар мемлекетке 68000 теңге төлейді. Бірақ бұл қылығы екінші рет қайталанса, жарты жыл көлік жүргізуге тыйым салынбақ. Басқа ұсақ түйек ереже бұзғандарға көбіне ескерту болады. Тағы бір айта кететін жайт, соңғы жылдары жүргізілген сараптаманың нәтижесінде облысымызда жол апаттары біршама азайған. Қазіргі таңда біздің ақпан айында жол ережесін бұзып оқиға болған жағдайымыз 45%-ға төмендеп отыр. 45%-ға. Ал жаңа жарақат алғандар 31%-ға төмендеп отыр. Мына осы ақпан айында. А қайтыс болған адамдардың саны былтыр 5 болса, осы ақпан айында сол қалпында қалып отыр. Ал 1990 айында әкімшілік хаттамаға қатысты пилоттық жоба іске қосылған болатын. Енді жүргізуші жол ережесін бұзса, полиция қағаз хаттама емес, планшет арқылы электронды түрде толтырады. Сондай-ақ банк карточкасы арқылы сол жерде төлеу мүмкіндігі болады. Айжарқын Сейсен, Сергей Высокосов, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ертеде қазақ хандығында хан мен ханым болыпты. Олардың 3 ханшайым қыздары болыпты. Бір кезде ханшайым қыздарға жауыз сиқыршы инфекция қарғысын салды. Бірақ хан мен ханым таңғажайып вакцина балаларын аурудан құтқаратынын білді. Мәне ертең біз әдеттегідей екпе жасатуға барамыз. Қазір ұйықтайтын уақыт келді. Қазақстан Республикасы Денсаулық сақтау министрлігінің салауатты өмір салтын қалыптастыру проблемаларының ұлттық орталығымен дайындалған. Сәкен театрында жаңа қойылым «Фариза мен Мұқағали» атты лирикалық драма Қарағанды жұртшылығына көрсетілді. Шығарман авторы белгілі жазушы драматург Рақымжан Отарбаев, қоюшы режиссері Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Жұманиязов. Спектакльде кеңестік империяның тар режиміне сыймаған өршіл Мұқағали ақынның өмірі суреттеледі. Сондай-ақ шығармашылық жолындағы рухтас, сырлас қарындасы ақын Фаризамен арасындағы қарым-қатынасы баяндалады. Премьерада Мұқағали Мақатаевтың ауруханада жатқан соңғы 10 күні сахналанған. Онда ақынның күндестіктен асалмаған әріптестері мен отаршыл империяның коммунизм деп ұрандаған әпербақан орындаушыларының әрекеттері суреттеледі. Ақиық ақын аурумен арпалысып, айналасында болып жатқан келеңсіздіктерге де Фаризаға деген лирикалық махаббаты арқылы қарсы тұрады. Өмірде екі ақын бір-бірін мойындағанымен араларында қандай байланыс болғаны белгісіз. Алайда бұл туындыда екі кейіпкердің бір-біріне ашық қолдау көрсетілді, дейді режиссер. Екі тұлғаның бір-біріне деген үлкен көлемде кәдімгі шынайы терең өнерді сүю, өнерді қорғау жөніндегі әңгімесі арқау.
Шығарманың жазылғанына 6 ай ғана болған премьераны елімізде алғаш рет Сәкен театрының ұжымы қойды. Спектакль басталғанда ауруханада Мұқағали Мақатаевтың қасында кеңес үкіметін мақтап күн көріп жүрген, сол үшін марапаттауларға ие болған ақында жатады. Оқырманға белгісіз ақын сымақты, билік өкілдері коммунистік партияның істерін мақтағаны үшін жоғары көтереді. Ауруханада кешін өткізеді. Алайда Мұқағали мен Фариза екеуі де бар мәселені ашық өткір айтқандықтан билік өкілдерінің қырын әлі кет. Міне ақынның осындай махаббат пен қиянат алмасқан өмірінің соңғы кезеңі тартысты сахналанған. Қиын ғой, қиын. Көршіңді жолда тұрмаған. Жала алмай бықсып ошақта отын жоғалған. Жата алмай сөмсең шалмен отты соларман. Фариза Оңғарсынова естеліктерінде Мұқағалидің өзіне өлең арнау шығармашылық ортаға кіруге, тұлға болып қалыптасуға көп көмегі тигенін жазады. Сондықтан екеуінің арасында рухани достық болған шындық, екеуінің турашыл мәрт мінездері де ұқсас. Қос ақынның өмірі де шығармалары да көпшілікке, жастарға өнеге болып қалды дейді өнерсүйер қауым. Жаңабек Нар, Жаслан Мақұлбеков, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Астана өңірлік қолбасшылығының әскери бөлімдерінде командалық штабтық жаттығулар жалауын көтерді. Далалық оқу жаттығу жиындар үш кезеңнен тұрады. Бұл жолғы шараға қатардағы сарбаздармен қатар бөлім командирлері де қатысып жатыр. Отан қорғаушылардың дайындықтары мен әскери бөлімдердің әл-ауқаты жайлы толығырақ арнамыздың тілшісі Айдар Дәуренұлы баяндайды. Омар Ферхан өткен жылдың мамыр айында әскер қатарына алынған болатын. Қазіргі таңда ол Астана өңірлік қолбасшылығына тиесілі 31-де 775 әскери бөлімінде өзінің отан алдындағы борышын өтеп жатыр. Сарбаз әскери қызмет барысында пулеметші мамандығын жетік меңгеріп те алған көрінеді. Осы оқу жаттығу жиынында ол осы пулемет арқылы өзіне берілген тапсырманы орындайды. Бүгінгі таңда әскерде қызмет етіп жатқаным 9 айдан астам болды. Осы уақытта көптеген офицерлер, сержанттардан оқу жаттығуларын, атыс, жүгіру жаттығуларын бәрін оқып үйрендік, дайындалдық. Бүгінгі таңда қазіргі күні жауынгерлік дабыл бойынша сигнал алып, сол сигнал бойынша полигонға командалық оқу жаттығуларын орындауға шықтық. Бұл күні барлық әскери қызметкерлерге арнайы жауынгерлік дабыл соғылды. Дабыл естіген барлық сарбаз аз уақыт ішінде жиналып, қаруларын асынып, оқу жаттығу алаңына аттанды. Жоғарыда айтылғандай оқу жаттығу үш кезеңнен тұрады. Бірінші кезеңде жауынгерлер жауынгерлік дайындық деңгейін анықтайды. Содан кейін шартты аймақта марш ұйымдастырылады. Ал соңғы кезеңде берілген тапсырма бойынша арнайы әскери операция жүргізіледі. Міне бүгін 31-де 775 әскери бөлімінде оқу жаттығу жиындары басталып кетті. Бұл жиында әскери жауынгерлер өздеріне жүктелген тапсырмаларды берілген уақыт ішінде орындап шығуы тиіс. Оқу жаттығу арқылы біз сарбаздардың дайындықтары қандай деңгейде екенін білетін боламыз. Бұл оқу жаттығу шарасына барлық бөлім командирлері атсалысты. Мұндай жиындардың өткізудегі негізгі мақсат жауынгерлердің дайындықтарын пысықтап және кез келген оқыс оқиғаға қаншалықты дайын екендігін анықтау. Айдар Дәуренұлы, Дастан Шанин, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Естеріңізге сала кетейік, 23 ақпан күні сағат 15:00-де кеншілердің мәдениет сарайында аймақ басшысы Ерлан Қошановтың облыс тұрғындары алдындағы есеп беру кездесуі өтеді. Барлық сұрақтармен, өтініштермен, ұсыныстармен және ескертулермен экранда көрсетілген байланыс құралдары арқылы жүгіне аласыздар. Атап айтқанда, ағымдағы жылдың 12-сі мен 23 ақпан аралығында жедел желі телефоны жұмыс істейді. Ал 19-сы мен 22 ақпан аралығында Нүркен Әбдіров атындағы спорт комбинатында облыстық басқармалар өкілдерінің қатысуымен ашық есіктер күні өткізіледі. Сондай-ақ, қалалар мен аудандарда өтініштер жинау үшін жәшіктер орнатылған. Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында аймақ басшысының виртуалды қабылдау бөлмесі тұрақты негізде жұмыс істейді. 23 ақпанда облыс әкімінің есеп беру кездесуі облыстық телеарналарда, интернет ресурстарда, Қарағанды облысы әкімдігінің сайтында және әлеуметтік желілерде тікелей эфирден көрсетіледі. Ардақты ағайын, бүгінгі арнамызға келіскен ақпараттар легі осындай болды. Егер де бір қызықты жаңалықтарыңызбен бөліскіңіз келсе, редакциямыздан 42-06-49 телефонына қоңырау шалуға болады. Әдеттегідей жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан таба аласыздар. Аман болыңыздар.